Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – көшпенділер салтанаты. Бүгінгі сабақта сіз коммуникативтік жағдаятқа сай, көркем бейнелеуіш, экспрессивті эмоционалды сөздерді және мақал-мәтелдер мен тұрақты тіркестерді еркін қолданып, диалог құрасыз. Ұлы дала өркениетін жасаған көшпенділер. Көшпенділердің ұрпаққа қалдырған жәдігерлері өте көп. Салт дәстүрі, жауынгерлік өнері, мәдениеті мен шаруашылық жүйесі. Көшпенділердің мәдениеті бүгінгі күнмен сабақтасып жатыр. Мысалы, киіз үй, ағаш сандық, қол өнер, зергерлер жасаған әшекей бұйымдар мен басқа да тұрмыстық заттары, шаруашылық құралдары осы күнге дейін өз құнын жоғалтпаған. Оқушылар, енді тапсырмалар орындайық. Өткен сабақта біз мақал-мәтелдер, тұрақты тіркестер мен экспрессивті эмоционалды сөздер туралы мәлімет алғанбыз. Олай болса, бұл сөздерді сәйкестендіріп көрейік. Бірінші тапсырмада сіз берілген ақпараттарды сәйкестендіресіз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды дұрыс нұсқасымен салыстырып көріңіздер. Экспрессивті эмоционалды сөздер адамның сезімін, көзқарасын, көңіл-күйдің түрлі иірімін білдіретін сөздер. Бұл сөздер ерекше сезім, мәнермен айтылады. Мысалы, «Құлыным менің, ағаңа көмектесе ғой» деген сөйлемдегі «Құлыным менің» деген сөзде еркелету эмоциясы, әрі жағымды бояу бар. Бұл сөз ерекше дауыс ырғағымен айтылған. Мақалда жеткізілетін ой тұжырымды, пікір түсінікті келеді. Мысалы, өнер ағып жатқан бұлақ, ілім жанып тұрған шырақ. Байқасаңыздар, мақал өте түсінікті айтылған. Мәтелде ой тұспалмен астарлы айтылады. Мысалы, болат пышақ қын түбінде жатпайды. Бұл мәтел асыл дара қасиетің болса, бір күні жарық көреді деген мағына береді. Тұрақты сөз тіркесі бірнеше сөздің тіркесі арқылы жасалып, тұтас бір мағынаның орнында жұмсалатын. Тіркестегі орнын өзгертуге, басқа сөзге алмастыруға келмейтін тіркес. Мысалы, қыздың жиған жүгіндей. Бұл тіркес әдемі деген мағына береді. Міне, оқушылар, біз мақал-мәтелдер, тұрақты тіркестер мен экспрессивті эмоционалды сөздерді еске түсірдік. Енді тапсырмалар орындайық. Тапсырмалар орындамас бұрын ой түрткі сұраққа ойланып көріңіздер. Оқушылар, көшпенділердің сән салтанаты олардың жоғары талғамын көрсете ала ма? Көшпенділердің сән салтанатынан олардың талғамының жоғары болғандығын көруге болады. Бұған ұрпақтан ұрпаққа жалғасып, бүгінгі күнге жеткен жәдігерлер дәлел. Талғамының жоғары болғандығы соншалық, сан ғасырлар өтсе де, ұсталар мен қолөнер шеберлерінің, зергерлердің қолынан шыққан туындыларды халқымыз әлі күнге дейін қолданып келеді. Оқушылар, енді осы ақпараттарды толықтыру үшін келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіз мәтінді мұқият тыңдап, сөйлеудің түрін анықтайсыз. Ендеше мәтінді мұқият тыңдайық. Арманның әжесіне қоятын сұрақтары көп. Оның әжесі бір тарих дерсің, көп біледі. Ал Арман болса, әжесінің жанынан шықпайды. Оған сұрақ қоюдан бір жалықпайды. Бүгін тағы да төтесінен сұрақтар қоя бастады. Әже, көшпенділердің салтанаты дегенде түсінің кіремей жүрмін. Көшіп қонып жүрген адамдарда мәдениет, салтанат болам өзі? Иә, құлыным. Көшпенділердің тұрмыс тіршілігіне лайықты мәдениеті, сән салтанаты болған. Қазақ жұртының
ең салтанатты шеруінің бірі көшіп қону болған. Әже, ал салтанат деген не? Бұған көшіп қонудың қатысы қанша? Боташымау, салтанат деген мақтаныш, абырой, тәкаппарлық, байлық, әсемдік, асқан әдемілік, сән салтанат. Ертеде салтанатты көшті, әдетте байдың, бидің, басқа да беделділердің бәйбішесі бастайтын болған. Мысалы, қыз жібек жырында жібекті іздеп келе жатқан төлеген талай көшке барады. Әр көштің сән салтанаты бірінен бірі өткен керемет көздің жауын алады. Сырлыбайдың бәйбішесі бастаған көшке жетіп келген жерін, көш алдына қараса бір бәйбіше нұр жүзді, көшті тартып барады. Көш сәулетін қараса, Асфаханның жұпары, Стамболдың гауқары, тамаша қылған адамның тояды көздің бахары. Есебі жоқ дүние, есептейік несіне, деп жырлайды. Яғни, көшіп қонудың өзі бір сән салтанат болған. Сонымен қатар, көпшілік жиналған ұлы жиындар да сән салтанатқа толы, он саусағынан өнер тамған қол өнер шеберлерінің қолынан шыққан текемет, кілемдер төселіп, бәйге жарыстырып, дүлділ ақындар айтысқа түсіп өнер көрсеткен. Міне, сан ғасырлар қойнауынан жеткен сән салтанатқа толып көшпенділер мәдениеті баға жетпес асыл мұра екенін түсінген боларсың. Ата өнері балаға мұра. Иә, әже, ал сол асыл қазынаны қастерлеу біздің міндетіміз. Ақылыңнан айналдым құлын шағым, өркенің өссін. Иә, әже, ал сол асыл қазынаны қастерлеу біздің міндетіміз. Ақылыңнан айналдым құлын шағым, өркенің өссін. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жұмыстарыңызды дұрыс нұсқасымен салыстырып көріңіздер. Сөйлеудің түрі – диалог. Себебі екі адам кезектесіп сөйлескен. Сұрақ қою арқылы сұхбаттасушы өз күткен мәліметті алған. Диалог – сөйлесу, әңгімелесу деген сөз. Көркем шығармаларда екі адамның бір-бірімен тікелей сөйлескен сөзін диалог деп атайды. Оқушылар, енді келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіз мәтіннің көркемдік ерекшелігін анықтайсыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Мәтінде тұрақты сөз тіркестері, экспрессивті эмоционалды сөз бен мақал қолданылған екен. Тұрақты сөз тіркесіне мысал келтірер болсақ, көздің жауын алады. Бұл тіркес өте әдемі деген мағына береді. Он саусағынан өнер тамған. Бұл тіркес шебер деген мағына береді. Байқасаңыздар, бірнеше сөз тіркесі келіп, тұтас бір мағынаның орнына жұмсалған. Экспрессивті эмоционалды сөзге мысал келтірер болсақ, ақылыңнан айналдым құлын шағым. Бұл сөзде еркелету эмоциясы, әрі жағымды пояу бар. Бұл сөз ерекше сезім мәнермен айтылған. Мақалға мысал келтірер болсақ, ата өнері балаға мұра. Мақалдағы тұжырымды ой түсінікті айтылған. Оқушылар, міне біз мәтіннің көркемдік ерекшелігін анықтадық. Енді келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіз берілген тірек сөздерді қолдана отырып диалог құрасыз.
Берілген тірек сөздер жылқы, салтанат, тұлпар, мақтан, бәйге, көшпенділер. Ендеше тапсырманы орындайық. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Әкешім, сіз жылқыны алғаш қолға үйреткен көшпенділер екенін білесіз бе? Иә, білемін. Қазақ халқы жылқыны ең алдымен ел қорғаны, ердің жан серігі деп дәріптеген. Дана халқымыз тай атқа жеткізер, ат мұратқа жеткізер деп бекер айтпаған. Өйткені жылқы халқымыз үшін мақтан, салтанат болған. Оны неге сұрадың? Алматыда Ұлы Дала көшпенділер әлемі халықаралық этнофестивалі өтеді екен. Мен де өз дүлдүл жорғамды бәйгеге қосып көргім келеді. Сол жорғамды баптау керек. Сіз маған көмектесесіз бе? Бұл ойың жақсы екен. Аузымен құс түстеген нағыз тұлпар бәйгеде танылады. Мен көмектесуге дайынмын. Оқушылар, міне біз берілген тірек сөздерді қолдана отырып, диалог құрдық. Мәтінде әкешім деген экспрессивті эмоционалды сөзді қолдандық. Және тай атқа жеткізер, ат мұратқа жеткізер деген мақалды қолдандық. Сонымен қатар, мәтінде аузымен құс түстеген деген тұрақты сөз тіркесін қолдандық. Бұл тіркес жүйріктің жүйрігі деген мағына береді. Міне оқушылар, біз мәтінде экспрессивті эмоционалды сөздерді, мақал мәтелдер мен тұрақты тіркестерді де қолдандық. Енді сабағымызды бекіту үшін келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіз көшпенділердің сән салтанатынан не аңғаруға болады деген сұраққа өз ойыңызды қорытындылап жазасыз. Тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Пікір. Көшпенділердің сән салтанатынан олардың жоғары талғамын көруге болады. Бұған дәлел, талантты шеберлер, ұсталар мен зергерлер жасаған аса сәнді де көркем қолөнер бұйымдары ел арасында әлі де жоғары бағаланады. Мысал келтірер болсақ, көпшілік жиналған ұлы жиындар сән салтанатқа толы, он саусағынан өнер тамған қолөнер шеберлерінің қолынан шыққан текемет, кілемдер төселіп, бәйге жарыстырып, дүлдүл ақындар айтысқа түсіп, өнер көрсеткен. Ойымызды қорытындылайтын болсақ, ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан тарихи жәдігерлер мәңгілік мұра. Міне, оқушылар, біз көшпенділер салтанаты туралы біраз мәлімет алдық. Енді сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сіз коммуникативтік жағдаятқа сай көркем бейнелеуіш, экспрессивті эмоционалды сөздерді және мақал мәтелдер мен тұрақты тіркестерді еркін қолданып диалог құрдыңыз. Ата-баба өнері ұрпаққа мұра. Сол өнерді жаңғырту біздің міндетіміз. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Қош, сау болыңыздар.
Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көп мүшені көбейткіштерге жіктеу. Бүгінгі сабақта алгебралық өрнектерді ортақ көбейткішті жақша сыртына шығару және топтау тәсілдері арқылы көбейткіштерге жіктеуді үйренесіздер. Көп мүшені топтау тәсілмен көбейткіштерге жіктеу. Бірінші, көп мүшенің ортақ көбейткіштері бар мүшелерін қосылғыштарға топтау керек. Екінші, әрбір топтағы ортақ көбейткішті жақша сыртына шығару қажет. Үшінші, шыққан ортақ көп мүшені жақша сыртына шығару керек. Мысалы, АМ азайту АН плюс БМ азайту БН. Бұл жерде біз ортақ көбейткіші бар мүшелерді қосылғыштарға топтау керекпіз. Онда АМ азайту АН-ді топтастырып қосылғыштарға, және екінші топтастырған қосылғыштарымыз плюс БМ азайту БН болады. Ал енді осы жақшаның ішіндегі ортақ көбейткіш ол А. Ол А-ны жақшаның сыртына шығарып жазамыз. А көбейтілген М азайтылған Н плюс екінші топтастырған қосылғыштар жақшадан біз ортақ көбейткіш Б-ні жақшаның сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Плюс Б көбейтілген М азайтылған Н. Енді байқасаңыздар, бізде ортақ көп мүше пайда болды. М азайтылған Н. Енді осы М азайтылған Н-ді біз жақшаның сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. Онда М азайтылған Н көбейту А қосылған Б болады. Мына тапсырманы орындайық. Көп мүшені көбейткіштерге жіктеңіздер. Берілгені КЛ қосу КМ қосу СЛ қосу СМ. Енді қосылғыштарды топтастырып жазамыз. Онда КЛ қосу КМ плюс СЛ қосу СМ. Ал енді бірінші жақшада ортақ көбейткіш ол К. Осы К-ны жақшаның сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. К көбейтілген Л қосылған М. Плюс, ал екінші жақшада біз S-ті ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарып жазамыз. S көбейтілген L қосылған M болады. Ал енді осы жерде біз байқайғанымыз, мінекі көріп тұрсыздар, ортақ көбейткіш бізде көп мүше L қосылған M бопты. Осы L қосылған M-ді жақшаның сыртына шығарып жазамыз. Онда жақшаның ішінде K қосылған S қалады. Жауабы L қосылған M көбейтілген K қосылған S болады. Ал оқушылар, келесі мысалды қарастырайық. Берілгені 6А-сы азайту 9Б-сы қосу 2А-ды азайту 3Б-ды. Енді мұқият қарасаңыздар, біз қаз ортақ көбейткіші бар көп мүшелерді тауып, оларды бір жақшаға қосылғыштар ретінде топтастырып жазуымыз керек. Олар қайсылар? Олар 6А-сы және қосу 2А-ды. Олардың ортақ көбейткіші 2А. Және екінші жақшаға топтастырып жазамыз, ол минус 9Б-сыны және минус 3Б-дыны. Бұл жерде ортақ көбейткіш 3Б. Ал енді топтастырып жаздық, мінекей. Ал енді қараңыздар, біз әр жақшаның ішіндегі көп мүшені көбейткіштерге жіктеп жазайық. Онда біз не байқаймыз? Қараңыздар, 2А көбейту 3С қосу 2А көбейтілгенді. Бұл жерде 2А ортақ көбейткіш. Оны жақшаның сыртына шығарып жазамыз. Ал мұнда минус 3Б көбейту 3С қосу 3Б көбейтілгенді. Бұл жерде ортақ көбейткіш 3Б екен көріп тұрсыздар. Олай болса, оны жақшаның сыртына шығарып жазамыз. Минус 3Б көбейтілген 3С қосылған Д түрінде жазамыз. Ал енді осы жерде біз не байқадық? Бұл жерде ортақ көбейткіш көп мүше бар екен байқадық. Ол 3С қосу Д. Мінекей. Осы 3С қосу Д-ны біз жақшаның сыртына шығарып көбейтіп жазамыз. 3С қосуды көбейтілген 2А азайтылған 3Б шығады. Ал балалар, келесі тапсырманы орындайық. Көп мүшені көбейткіштерге жіктеңіздер. Берілгені 2AX квадрат азайту 5BX квадрат азайту 4AY квадрат қосу 10BY квадрат. Ал енді қосылғыштарға топтастырып жазайық. Онда 2AX квадрат минус 4AY квадратты жазамыз бір жақшаға.
минус 5b x квадрат азайту 10b y квадрат түрінде жазамыз мінекей. Ал енді бірінші жақшанышындегі әр мүшені көбейткіштерге жіктеп жазайық. Екінші жақшада да көбейткіштерге жіктеп жазайық. Онда біз ортақ көбейткішті байқаймыз. Ол ортақ көбейткіш 2a екен мұнда. 2a көбейтілген x квадрат азайтылған 2y квадрат болады. Минус 5b ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарып жазамыз. Минус 5b көбейту x квадрат азайту 2y квадрат. Ал енді бұл жерде не байқадық? Бұл жерде ортақ көбейткіш көп мүшесін байқадық. Бұл x квадрат минус 2y квадрат көп мүшесі ортақ көбейткіш болып тұр. Ал онда біз оны жақша сыртына көбейтіп жазамыз. X квадрат азайту 2y квадрат көбейту 2a азайту 5b болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Көп мүшені көбейткіштерге жіктеңіздер. Берілгені 3x көбейтілген 6 азайтылған 7y. Қосу y көбейтілген 7y азайтылған 6. Азайту z көбейтілген 18 азайту 21y. Ал енді бұл жерде біз қазір түрлендіру жасап алайық. Онда 3x көбейтілген 6 азайтылған 7y өзгеріссіз көшіріп жазамыз. Ал бұл жерде біз жақшаның ішіндегі тұрған өрнектің таңбаларын ауыстырып, оның есесіне жақшаның сыртында тұрған y-тің таңбасы ауысады. Онда минус y көбейтілген 6 азайтылған 7y түрінде жазып аламыз. Ал бұл жерде біз ортақ көбейткіш 3-ті жақшаның сыртына шығарып жазамыз. Онда минус 3z көбейтілген 6 азайтылған 7y түрінде жазылады. Ал енді осы жерде біз ортақ көбейткіш ол 6 азайтылған 7y деген екі мүшені байқап тұрмыз. Бұны жақшаның сыртына шығарып көбейтіп жазайық. 6 азайтылған 7y көбейту 3x азайтылған y азайтылған 3z шығады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Көп мүшені көбейткіштерге жіктеңіздер. Берілгені 26 көбейтілген k-ның 4-ші дәрежесі m, қосу 39 k-ның 4-ші дәрежесі көбейтілген n, азайту 6 көбейтілген r-дің кубы m, азайту 9 r-дің кубы n. Ал енді қазір біз қосылғыштарды топтастырып жазайық. Онда 26 k-ның 4-ші дәрежесі көбейтілген m, қосу 39 k-ның 4-ші дәрежесі көбейтілген m. Бір жақшаға жазамыз топтастырып. Ал екінші жақшаға минус жақшан сыртына шығарып жазайық, онда 6r куб n қосылған 9r куб n жазамыз осылай. Енді ортақ көбейткішті тауып, жақша сыртына шығарып көбейтіп жазайық. Ол бұл жерде 13 k-ның 4-ші дәрежесі. 13 k-ның 4-ші дәрежесі көбейтілген 2m қосылған 3n болады. Азайту. Бұл екінші жақшада ортақ көбейткіш ол 3r куб. Онда азайту 3r куб көбейтілген 2m қосылған 3n болады. Әрі қарай енді ортақ көбейткіш көріп тұрсыздар, ол 2m қосылған 3n. Осы 2m қосылған 3-ті ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарып жазамыз. Онда тең 2m қосылған 3n көбейтілген 13 k-ның 4-ші дәрежесі азайту 3r куб болады. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Көп мүшені көбейткіштерге жіктеңіздер. Берілгені mp қосу 3np азайту 7m азайту 21n қосу mp квадрат қосу 3np квадраты тең. Ал қосылғыштарға топтастырып жазып алайық. Онда mp қосу 3np болады. Себебі бұл жер ортақ көбейткіш p. Келесі жақшаның ішінде минус 7m қосылған 21n болады. Себебі бұл жерде ортақ көбейткіш минус 7. Келесі топтастыратын қосылғыштар ол mp квадрат қосылған 3np квадрат. Бұл жерде ортақ көбейткіш p квадрат. Ал енді арғырай біз не байқадық? Біз байқап тұрмыз, тағы да ортақ көбейткіш көп мүшесі пайда болды. Ол m қосылған 3n. Мінекей барлық жерде осы ортақ көбейткіш. Осы ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарып жазамыз. Онда m қосылған 3n
көбейту п азайту 7 қосылған п квадрат болады. Және оны мына түрде жазуға болады. М қосылған 3-ен көбейту п квадрат қосу п азайтылған 7. Ал оқушылар, келесі тапсырманы орындайық. Тік 4 бұрыштың ұзындығы енінен 7 сантиметрге артық. Ал ауданы 18 сантиметр квадратқа тең. Тік 4 бұрыштың ені мен ұзындығын табыңыз. Мінекей тік 4 бұрыш берілген. Енін X деп белгілеп аламыз. Ал ұзындығын енінен 7 сантиметрге артық дегендіктен, онда X қосылған 7 деп өрнектеп белгілеп аламыз. Бізге белгілі S тең A көбейтілген B. Бұл ауданның формуласы. Осы формулаға S-тің орнына 18 сантиметр квадратты қоямыз, A-ның орнына X-ті қоямыз, B-ның орнына X қосылған 7-ні қоямыз. Сөйтіп, теңдеу құрастырып, сол теңдеуді шешеміз. Ал жазайық. X көбейтілген X қосылған 7 тең 18-ге. Осы жерде жақшаны ашайық. Жақша ашу үшін біз жақшаның сыртындағы X-ті ішіндегі әр мүшеге жеке-жеке көбейтеміз. Онда X квадрат қосылған 7X азайту 18 тең 0 теңдеуі шығады. Енді осы жерде біз мынандай өзгеріс жасаймыз. Қараңыздар. X квадрат қосылған 9X азайту 2X деп жазамыз. Азайту 18 тең 0 түрінде жазамыз. Бізге түрлендіру жасау керек. Неге? Себебі біз ортақ көбейткіш түрінде X қосылған 9 болатындай түрге келтіреміз. Сонда X көбейтілген X қосылған 9, азайту 2 көбейтілген X қосылған 9, тең 0 теңдеуі шығады. Бұл жерде ортақ көбейткіш X қосылған 9-ды жақшаның сыртына шығарып жазамыз. Онда ол мына түрге келеді. X қосылған 9 көбейту X азайтылған 2 тең 0. Ары қарай теңдеуді шешейік. X қосылған 9 0-ге теңестіреміз. Бұдан X минус 9-ға тең. Ал енді минус X минус 2-ні 0-ге теңестіреміз. Одан X тең 2-ге тең. Тік 4 бұрыштың қабырғалары оң сандармен өлшенеді. Онда біз X тең 2 деген жауапты алайық. Осыны енді біз А-ның орнына қоямыз. Онда ені 2-ге тең екен, ал ұзындығы X-тің орнына 2-ні қойып есептейміз. 2 қосылған 7, онда ұзындығы 9-ға тең. Жауабы тік 4 бұрыштың ені 2 сантиметр, ал ұзындығы 9 сантиметр болады. Бүгінгі сабақта көп мүшені топтау тәсілі арқылы көбейткіштерге жіктеуді үйрендіңіздер. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабақтың тақырыбы вирусқа қарсы қауіпсіздік. Бүгінгі сабақта компьютерлік вирустарды білесіз. Компьютерлік вирустардың түрлерін ажыратасыз. Және компьютерлік вирустар компьютерге қалай әсер ететінін үйренесіз. Тірі организм ретінде адам вирустың әсеріне ұшырауы мүмкін. Ал компьютер вирус жұқтырып ауырып қалуы мүмкін бе? Әрине мүмкін. Бұл қалай болады? Ондай компьютерлік вирустарды қалай емдеуге болады? Осы сұрақтардың жауабын білу үшін бүгінгі сабаққа назар салып тыңдап отырыңыздар. Ең алғашқы вирустардың ешқандай зияны жоқ болатын. Ол жай ғана тәжірибе ретінде жасалған бағдарламалар болатын. Сондай вирустардың бірі крэпер вирусы. Ол айтарлықтай ештеңе істемейді. Жай ғана I'm a crapper. Catch me if you can. Яғни, менің атым крэпер. Ұстай алсаң, мен ұстап ал деген мәтінді экранға шығаратын. Ал IBM PC компаниясы үшін ең алғашқы вирус – brain вирусы. Ол пакистандық ағайынды бағдарламалаушылардың шығарылуымен 1986 жылы болған. Олар бар болғаны 17-24 жаста болатын. Ағайындылардың айту бойынша, бұл вирус ешқандай материалды өшірмейді. Жайғана жер асты дүниесіне қош келдіңіз. Вирустан сақтаныңыз. Емделу үшін бізге хабарласыңыз деген мәтінді шығарады.
Экранға белгісіз мәліметтер, символдар тағы басқа шығады. Файлдардың ашылмай қалу жағдайы жиілейді. Компьютердің жұмыс істеу жағдайы төмендейді. Экранда әртүрлі бейне және дыбыс эффектілері пайда болады. Кейбір бағдарламалар жұмыс істеуін тоқтатады. Бұл вирус жұққан компьютерлердің ауытқулары. Компьютерлік вирус арнайы жазылған көбеюге және басқа бағдарламаларға жұғуға қабілетті шағын көлемді компьютерлік бағдарлама. Бұндай вирустық бағдарлама басқа бағдарламалардың алдына немесе соңына жазылып, өзінің әсерін тигізеді. Вирустың көбею кезеңдері. Вирустың көбею кезеңдері 3 кезеңге бөлінеді. Көрінбейтін кезең, сел тәрізді көбею және белсенді әрекет. Көрінбейтін кезеңде вирустың әсері сезілмей немесе көрінбей қалуы мүмкін. Сел тәрізді көбею кезеңінде вирустық білдірулер байқала бастайды, бірақ өте жылдам емес. Ал белсенді әрекет кезеңінде компьютердегі файлдарды өте тез білдіріп, тіпті компьютердің жұмыс жасауын тоқтатып тастауда мүмкін. Компьютерлік вирустар резиденттік және резиденттік емес деп екіге бөлінеді. Резиденттік вирустар компьютер жадында тұрақты сақталатын вирустар. Ал резиденттік емес компьютер жадында тұрақты сақталмайтын вирустар. Компьютерлік вирустардың негізгі түрлері бағдарламалық вирустар, жүктелетін вирустар және макровирустар. Бағдарламалық вирустар басқа қолданбалы бағдарламаның ішіне мақсатты түрде енгізіледі. Уақыт өткен соң көшірмелерін қалдырып, бағдарламаның жұмысын білдіре бастайды. Бағдарлама мен операциялық жүйенің қызметін бұзады. Қатты дискідегі ақпаратты жояды. Жүктелетін вирустардың бағдарламалық вирустардан ерекшелігі тарату әдістерінің басқаша болуы. Олар бағдарламалық файлдарды емес, магниттік тасушы және қатты дискілер сияқты белгілі бір жүйелік аумақтарды бұзады. Макровирустар. Вирустың бұл түрі қолданбалы бағдарламадағы құжаттарды білдіреді. Мысалы, мұндай құжаттарға Microsoft Word сияқты мәтіндік редактор құжаттары жатады. Бұл вирус өте қауіпті. Ол файлды қайта қалпына келмейтіндей етіп білдіруде мүмкін. Жұмыс логикасына және басқа мақсатына қарай оларды төмендегідей жіктеуге болады. Ұстағыш вирустар, логикалық бомбалар және құрттар. Ұстағыш вирустар бағдарламалық құралдардағы қателіктер мен дәлелсіздіктерді пайдаланады. Көлемді бағдарламаларды түзету кезінде белсенділік көрсетіп, бағдарламаларға жабысатын түрлі зиянды әрекеттерді орындайтын вирустар. Ал логикалық бомбалар қарапайым бағдарламаларға кіріп, жасырын жатады. Белгілі бір шарттар орындалғанда ғана әсер ете бастайды. Шарт орындалғанға дейін барынша көп бағдарламаларға өзінің әсерін тигізуге тырысады. Ал құрттар жүйелік бағдарламалаушылардың ақпараттық есептеу желілерінің бос тұрған ресурстарын анықтау бағдарламасына кіріп, бос құрылғыларды тектен тек жұмыс істеуге мәжбүр етеді. Енді тапсырмаларды бірге орындайық. Вирус түрлері мен олардың қасиеттерін сәйкестендіру керек. Компьютер жадында тұрақты сақталатын вирустар. Олар қандай вирус болуы мүмкін? Резиденттік вирус. Ал бағдарламалық құралдардағы қателіктер мен дәлелсіздіктерді пайдаланады. Ол ұстағыш вирустар. Компьютер жадында тұрақты сақталмайтын вирустар. Ол резиденттік емес вирус. Қарапайым бағдарламаларға кіріп, жасырын жатады.
Белгілі бір шарттар орындалғанда ғана әсер ете бастайды. Бұл қандай вирус болуы мүмкін? Ол логикалық бомбалар. Жүйелік бағдарламалаушылардың ақпараттық есептеу желілерінің бос тұрған ресурстарын анықтау бағдарламасына кіріп, бос құрылғыларды тектен тек жұмыс істеуге мәжбүр етеді. Бұл вирус – құрттар. Сабағымызды қорытындылай келе, бекіту сұрақтарына тоқталайық. Арнайы жазылған көбеюге және басқа бағдарламаларға жығуға қабілетті шағын көлемді компьютерлік бағдарлама. Excel, Pascal, компьютерлік вирус және мұрағат. Дұрыс жауабы – компьютерлік вирустар. Келесі. Басқа қолданбалы бағдарламаның ішіне мақсатты түрде енгізіледі. Уақыт өткен соң көшірмелерін қалдырып, бағдарламаның жұмысын білдіре бастайды. Бағдарламалық вирус, жүктелетін вирус, макровирус және құрттар. Дұрыс жауабы – бағдарламалық вирус. Келесі. Жер асты дүниесіне қош келдіңіз. Вирустан сақтаныңыз. Емделу үшін бізбен хабарласыңыз. Деп хабарлама қалдыратын вирус – крепер вирусы, брейн вирусы, медикал вирусы. Ондай хабарлама қалдыратын вирус жоқ. Дұрыс жауабы – брейн вирусы. Вирус жұққан компьютерлердің ауытқуларына жатпайтыны. Экранға белгісіз мәліметтер, символдар тағы басқа шығады. Компьютердің жұмыс істеу жағдайы төмендейді. Файлдардың ашылмай қалу жағдайы жиілейді. Тінтуірдің дұрыс жұмыс жасамай қалуы. Ауытқуларына жатпайтыны тінтуірдің дұрыс жұмыс жасамай қалуы. Келесі тапсырма. Адасқан әріптерді орнына қою арқылы тақырыпқа байланысты сөздер шығарайық. Бұл сөз – вирус сөзі. Келесі. Бұл сөз – антивирус. Бұл – резиденттік. Бұл сөз – қорғау сөзі. Сонымен бүгінгі сабақта компьютерлік вирустардың не екенін білдік. Компьютерлік вирустардың түрлерін ажыраттық. Және вирустардың компьютерге қалай әсер ететінін түсіндік. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – ағартушылық дәуірдің қандай идеялар еуропалық монархтардың қызметінде көрініс тапты. Бүгінгі сабақта қоғамда дін ролінің шектелуіне байланысты адамдар өмірінде орын алған өзгерістерді анықтаймыз және ағартушылық дәуір идеяларының қоғамдық дамуға тигізген ықпалын талдаймыз.
Оқушылар, сабағымыздың тірек сөздерімен танысып алайық. Ағартушылық 18-ші ғасырда пайда болған идеялық ағым. Ағарту ісі мен ғылымның дамуында шешуші рөл атқарды. Энциклопедистер 1751-1780 жылдары Францияда энциклопедия немесе ғылымның түсіндірме сөздігін шығарушы авторлар. Оларға қоғамдағы консерваторлық идеологиямен күресте үлкен рөл атқарды. Келесі тірек сөздер. Ағартушылық абсолютизм. 18-ші ғасырдың екінші жартысында Европаның кейбір абсолютті монархтары жүргізген саясат. Осының нәтижесінде алғашқы зайырлы мемлекеттер қалыптаса бастады. Құқықтық мемлекет әрбір азаматтың өмір сүру, жеке меншік иелену және жеке басының құқықтарына заңмен кепілдік берілген әрі қорғаланатын мемлекет. Құқықтық мемлекетте барлығы заңға бағынады. Заң алдында тең. Заңды орындауға барлығы да міндетті. Мұндай мемлекетте үкіметті зорлық-зомбылық және бұрмалаушылықтан тежейтін механизмдер жолға қойылған. Ағартушылық ғасыр 17-ші ғасырдың екінші жартысы мен 18-ші ғасырдың соңына дейінгі кезеңді қамтиды. Зиялы қауым қоғамда ақыл парасат, ғылым, тәжірибе арқылы сыни көзбен қарағандықтан оларды ағартушылар деп атаған екен. Ағартушылар құқықтық мемлекет құру үшін азаматтық бостандық пен теңдік үшін күрескен. 1680-1780 жылдары Англияда ағартушылық кезең ертерек басталды басқа мемлекеттерден қарағанда. Содан олар жаратылыстану ғылымдарының дамуы дін мен шіркеуді сынау арқылы ерекшеленіп отырған. Томас Гоббс, ағылшын философы және саяси ойшыл. Томас Гоббс мемлекетті жасанды дене құдайдың орнатуы емес, адамзаттың іс-әрекетінің нәтижесінде деп көрсеткен екен. Және Томас Гоббс ағартушылық абсолютизмнің негізін қаласа, оның жақтаушысы Вольтер болған екен. Келесі біздің ағартушымыз ол Джон Лок. Джон Лок тәрбие туралы ойлар, адамның санасы туралы тәжірибесі деген еңбектерінде тәрбиенің мақсаты іскери адал адамды өз мүддесіне жетуде табандылық көрсете алатын, басқалармен де есептесетін нағыз жігітті тәрбиелеу деп жазды. Сондай-ақ ол мемлекеттік жағдайда да еркіндік пен меншік сақталуы тиіс екенін көрсетіп отырды. Француз ағартушылары ғылым мен техниканың әр түрлі салаларындағы идеяларды алғаш рет үгіттеушілік кезінде ол қоғамдық тұлғаларды, ғалымдарды, журналист пен жазушыларды біріктірген екен. Сондай-ақ олар сословиялық теңсіздікке, ақсүйектер мен дін адамдарының әділетсіз артықшылығына, әртүрлі діни ағымдардағы және жалған қағидаларға қарсы шығып отырған екен. Шарль Луи Монтескье француз ағартушысы. Монтескье өзінің тұжырымдамаларында нағыз әділ заң адамдардың құқығына негізделу керек деп жазған екен. Сонымен қатар Монтескье парсы хаттары заңдардың рухы туралы еңбектерінде дінді қатты сынап, адамзат қоғамының дамуында белгілі бір объективтілік заңдылықтар бар деген. Олар мысалы жаңа заң шығарушы, атқарушы және сот билігі. Осы биліктер арқылы Монтескье республика, монархия және деспоттық мемлекеттер деп бөлген екен. Монтескье билікті әділ бөлмейінше
оны заңдастырмайынша еркіндіктің, саяси бостандықтың жүзеге асуына жол жоқ деп айтқан екен. Келесі біздің ағартушымыз ол Жан-Жак Руссо. Жан-Жак Руссоның негізгі идеясы ол еркіндік, халық еркіндігі. Заң шығарушы билік тікелей егеменді халықтың өзімен іске асырылады деп көрсеткен. Сонымен қатар Жан-Жак Руссо халық мүдесіне сай келмейтін жағымсыз моральды қатты сынға алған екен, әшкерелеген. Ал осы энциклопедияны редакциялаған жас математик Жак де Аламбер жаңа буржуазиялық мемлекет пен буржуазиялық идеологиялардың негізгі қағидаларын жасаған болатын. Бұл мынау энциклопедияның бірінші бетін сіздерге көрсетіп отырмыз. Мүлікке барлығы ортақ иелік ететін әділетті қоғам модулін бізде Милье, Абат Морелли, Мабри жасаған болатын. Ағартушылар жеке меншікпен байлыққа қарсы шықты және жаңа буржуазиялық мемлекет пен буржуазиялық идеологиялардың негізгі қағидаларын ұсынған болатын. Оқушылар, ағартушылық кезеңімен осы қоғам мемлекет және құқықтық мемлекет туралы идеялардың туымен қатар жаратылыстану ғылымдарында да үлкен жетістіктерге ие бола бастады. Мысалы, 1774 жылы Джеймс Уатт бу машинасын ойлап тапқан болатын. 1769 жылы Аркрайт сумен істейтін жіп ергіш машина жасап шығарды. 1772 жылы Даниэль Резерфорд азотты ашты. 1774 жылы Пристли оттекті ашты. 1783 жылы маркиз де Жофруа де Абан бірінші пароходты суға түсірді. 1783 жылы Пилатер де Розье мен маркиз де Арлан ағайынды монгольфилер жасаған ішіне ыстық ауа толтырылған ауа шарымен бірінші рет ұшты. 1799 жылы Вольта алғашқы электр батареясын жасап шығарған болатын. Оқушылар, бізде жаңа айтып кеткендей, Томас Гоббс ағартушылық абсолютизм негізін қалады. Томас Гоббстың айтуы бойынша, мемлекетті, ақылды, парасатты, сауатты, ағартушы король басқару керек деп айтқан екен. Осындай монархтардың бірі Ресейдің билеушісі Екатерина II. Ол Екатерина II өзінің барлық қызметін Ресейдегі ағартушылық кезеңімен байланысты екендігін дәлелдеуге тырысты. Яғни II Екатерина көптеген реформалары ағартушылыққа байланысты болды. Тіпті бағаны алдында айтып кеткенде Дени Дидроны энциклопедияны жалғастыруға шақыртып та алған болатынды. Сонымен қатар II Екатерина көптеген мектептер ашты. Сонымен қатар бізде Австрияның королі II Йосиф, ол өзінің анасы Мария Терезиямен билік басқару кезінде көптеген кітапханалар, көптеген обсерваториялар ашқан болатында. Бұл нені білдіреді? Бұл да ағартушылық кезеңді қолдап, осы ағартушылық абсолютизмді жақтайтындығын білдіреді. Сонымен қатар II Йосиф шіркеуді қатты сынаған екен. Шіркеудегі болып жатқан артықшылықтарға арнайы шектеулер қойып отырған екен. Келесі біздің королімыз ол II Фридрих. II Фридрих философ король деген атаққа ие болды. Оның кезінде алғаш рет мерзімді басылымдар еркіндігін негіздеуге мүмкіндік алды. II Фридрих өзін ғылым мен өнердің қолдаушысы ретінде көрсетті. Ол корольдық операны Берлин ғылым академиясын құрды. Берлинде тұңғыш көпшілік кітапханасын ашты. II Фридрихтің дінге еріктілігі барлығынан да асып түсті.
Ол таққа отырысымен барлық діндер тең және жақсы. Тек дін ұстанушылар адал болса деп айтқан екен. Сонымен оқушылар, осы ағартушылық монархтар екі жақты болғанын байқаймыз, екі жақты сипат алды. Ол ағартушылар болғанымен деспоттық корольдер болып қала берді. Оқушылар, енді сабағымыздың тапсырмаларына келейік. Бірінші тапсырма – ағартушылық дәуір идеяларының қоғамдық дамуға тигізген ықпалын кесте арқылы көрсетіңіз. Ағартушыларға біз Джон Лок, Жан-Жак Руссо, Луи Монтескьені жатқызып отырмыз. Жауабы. Джон Локтың идеясы еркіндік пен меншік. Жан-Жак Руссоның идеясы халық егемендігі. Луи Монтескьенің идеясы әділ заң. Осы ағартушылардың қоғамға әсері деспотизмге қарсы шыққаны, дінді сынағаны, бостандықты қорғағаны келесі ұрпаққа ерекше ықпал жасады. Ағартушылық идеялар қоғамдық ойдың дамуына әсер етті. Екінші тапсырмамыз. Ағартушы монархтардың әрекеттері екі жақты сипат алды. Олар қайсылар? Жауабы. Ағартушылар және деспоттар. Сабағымызды қорытындылай келе, қоғамда дін ролінің шектелуіне байланысты адамдар өмірінде алған өзгерістерді анықтадық. Ағартушылық дәуірді идеяларының қоғам дамуына тигізген ықпалын талдадық. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы – жердің тектоникалық құрылысы. Сабақтың мақсаты, яғни сіз бүгінгі сабақтан не біліп шығасыз? Сіз бүгінгі сабақтан жердің тектоникалық құрылымы мен литосфералық тақталардың орналасуын сипаттап және картадан көрсетуді үйренесіз. Ең алдымен тектоника ұғымына анықтама берейік. Сонымен тектоника, тектоникс гректің құрылыс деген сөзінен шыққан. Яғни жер қыртысының құрылысын, ондағы тектоникалық құрылымдарды, олардың орналасуын, даму заңдылықтарын зерттейтін геология ғылымының саласы. Балалар, ең бірінші жалпы осы жердің дамуы, жердегі қандай, бұдан бұрын қандай материк болған, қандай құрлық болған, сол туралы сабақты ретімен бастасақ. Сонымен ең алғашқы құрлық алып суперконтинент ретінде Пангеяны атайды. Пангея ежелгі грек тілінен аударғанда барлық жер деген мағынаны білдіреді. Палеозойдың аяғы мен мезозойдың бас кезінде құрылған деп есептеледі. Оның атауын неміс ғалымы Альфред Вегенер ұсынған. Ал Пангеяны қоршап жатқан алып мұхит Панталасса деп аталған. Балалар, осы Пангея алып суперконтиненті бірнеше мыңдаған жылдардан кейін екіге жіктелген. Енді, балалар,
мұқият назар аударыңыздар. Картада осы алып жаңағы көрсетілген Пангея құрлығы мыңдаған, миллиондаған жылдардың ішінде екіге жіктеле бастады. Лавразия құрлығы және Гондванаға. Лавразия ол қандай құрлық? Ол палеозойдың орта кезінде бөліне бастаған. Гондвана материгінен Тетис мұхиты арқылы бөлінген алып солтүстік жартышардағы құрлық болып саналады. Ал Гондвана болса, оңтүстік жартышарда жатқан алып құрлық. Енді, балалар, жер қыртысындағы платформалар, қалқандар туралы айтайық. Платформа дегеніміз не? Платформа дегеніміз жер қыртысының тұрақты бөлігі. Материктің негізін жер қыртысының салыстырмалы түрде тұрақты бөлігі платформа құрайды. Ал оның табанының жер бетіне шыққан тұрақты бөлігін қалқан деп атаймыз. Балалар, енді мен сіздерге жер шарындағы аса ірі қалқандармен таныстырайын. Сонымен қалқандардың атаулары: Канада, Балтық, Алдан, Анабар, Аустралия, Нубия, Араб қалқаны және Үнді қалқаны. Бұл қалқандардың атаулары, байқап тұрсаңыздар, жердің атауына сәйкес қойылған. Яғни, қай аймақтан осы қалқандар ежелгі тау жыныстан жер бетіне шығып жатқан бөлігі кездесті, сол жердің атымен бұл қалқандар аталған. Балар, алдарыңыздағы картадан жер қыртысының құрылымын көріп тұрсыздар. Мұнда берілген, балар, шартты белгілер түрлі түсті бояумен де беріліп тұр. Қараңыздар, бұл жерде әр түрлі түспен, мысалы, алқызыл түспен ежелгі қатпарлықтар көрініп тұрса, сары бояумен жаңа қатпарлықтар, яғни кайнозойдағы қатпарлықтар, жасыл бояумен мезозойдағы қатпарлықтарды көре аласыздар. Ал сонымен қатар бір сызықтар түсіп тұр. Бұл сызықтарды литосфералық тақталардың шекарасы деп айтамыз. Яғни, қазір біз литосфералық тақталармен танысу барысында әр тақтаның өзінің шекарасы болады екен. Міне, осы шекараларды біз осы картадан қазір толық көріп тұрмыз. Балар, жаңағы айтқан жер қыртысының салыстырмалы түрде қозғалмайтын бөлігі платформалар екі топқа бөлінеді. Олар ежелгі платформалар және жас платформалар. Ежелгі платформаларға қандай платформалар жатады? Солтүстік Америка платформасы, Шығыс Еуропа, Сібір, Аустралия, Араб платформалары ежелгі платформаларға жатады. Ал жас платформаларға Батыс Еуропа, Батыс Сібір, Тұран платформалары жатады. Біз енді бұны неге ежелгі және жас деп бөліп отырмыз? Ежелгі платформалар деп атайтын себебіміз, ол платформалардың негізі ежелгі заманда, яғни архей-протерезой, кембрийге дейінгі дәуірде қалыптасқан. Ал жас платформалардың негізі, балалар, олар мезозой, палеозой заманында қалыптасқан. Яғни, бұларды біз жас платформаларға жатқызамыз. Балалар, литосфераның тектоникалық құрылысы жеті ірі тақтаға бөлінеді. Олар Еуразия тақтасы, Солтүстік Америка тақтасы, Оңтүстік Америка тақтасы, Үнді Аустралия тақтасы, Антарктика тақтасы және Тынық мұхит тақтасы. Және сонымен қатар, одан да басқа ондаған ірі кішкентай тақталар бар. Енді, балалар, қараңыздар, ірі литосфералық тақталар, мысал үшін Еуразия тақтасы, олар тек қана материкті ғана қамтымайды. Оның жанындағы орналасқан мұхиттың шетінде қамтуы мүмкін. Балар, естеріңізде болсын, тек қана тынық мұхитының тақтасы ғана тек қана мұхитта орналасқан. Сонда, егер сіздерде 90-дық жиынтық бағалауда, немесе бөлім бойынша жиынтық бағалауда тек қана мұхитты алып қана жатқан тақта деген сұрақ келетін болса, онда сіздер тынық мұхит тақтасын белгілесіздер, ол ең үлкен бір ғана мұхитта жатқан тақта, және сонымен қатар кішкентай тақта Наска тақтасында белгілесеңіздер болады. Яғни бұл екі тақта тек қана мұхитта жатыр. А қалған тақталар құрлықты да, мұхитты да қамтуы мүмкін.
балалар материктердің жүзуі мүмкін, яғни жүзіп жүруі мүмкіндігі туралы болжамның авторы неміс ғалымы Альфред Вегенер. Ол материктердің көлденең бағытта қозғалатындығы туралы айтқан. Оны континенттік дрейф гипотезасы деп атады. Суретке назар аударуларыңызды сұраймын. Мен сабақ басталған кезде айтқан материктердің, яғни Пангея құрлығы, Лавразия мен Гондванаға бөлінуі, сосын ең соңында Кайназой арасының аяғында алты материкке бөліну туралы айтқанмын. Сонда, балалар, континенттік дрейф гипотезасы бойынша бұл материктер бір-бірінен жылжиды. Көлденең бағытта. Яғни материктер бір-бірінен алыстап жылжиды. Немесе олар бір-біріне қарай жылжуы мүмкін. Жалпы континенттік дрейф гипотезасы бойынша олардың бір жылдағы жылжу жылдамдығы 2-5 сантиметр. Тақталардың қозғалысы деп айтылады. Бірақ сіздерге бұл 2-5 сантиметр мүлдем аз болып көрінуі мүмкін, е, балалар? Ол олай емес. Ол ғасырлар, мыңдаған, миллиондаған жылдар ішінде өте көп бөлініп кетеді. Сондықтан қазіргі біздің алты материк, төрт мұхитымыз кезінде бір ғана құрлық, Пангея құрлығынан қалыптасқандығын біз сондықтан түсіне аламыз. Сонымен сіздердің алдарыңызда континенттік дрейф гипотезасының авторы неміс ғалымы Альфред Вегенер. Балалар, континенттік дрейф гипотезасын, яғни Вегенердің қазіргі заманғы заманауи ғалымдар қолдайды, бірақ онымен толықтай келіспейді. Неге? О, қазіргі заманауи ғалымдар фактілерге сүйене отырып, материктер, немесе тақталар, литосфералық тақталар, балалар, көлденең бағытта қозғалады дейді. Сонымен қатар, олар жоғары, төмен бағытта да қозғалуы мүмкін дейді. Яғни, сонда литосфералық тақталардың қозғалысы екі түрлі бағытта болуы мүмкін. Олар көлденең, яғни бір-біріне қарай жылжып, немесе бір-бірінен алыстап, және жоғары, төмен бағытта да қозғалуы мүмкін деген пікір айтады. Балалар, енді қараңыздар, литосфералық тақталардың жоғары, төмен бағытта қозғалуы. Суреттен көріп тұрғандарыңыз, литосфералық тақталар бір жерде жоғары қарай қозғалып жатыр, бір жерде төмен қарай. Қалай ойлайсыздар? Осы литосфералық тақталар жоғары, төмен қозғалған кезде қандай жер бедері пайда болады? Я, әрине, бала, сіздер ойлап отырған шығарсыздар, ол тау деп. Әрине, бұл тау жасалу қозғалысына жатады. Енді Альфред Вегенердің литосфералық тақталардың қозғалысын сіздердің алдарыңыздағы картадан толық көрсете аламыз. Қараңыздар. Бұл картада литосфералық тақталардың шекаралары берілген. Міне, шекаралар. Шекаралар екі түрлі болып берілген, байқап қарасаңыз. Бір жерлерде ол теп-тегіс. Е, балалар? Ал екінші жерлерде тік сызықтармен бөлінген. Қалай ойлайсыздар? Неге? Оның жауабын қазір келесі картадан көрсетеміз. Және сонымен қатар, қараңыздар, нұсқарлар. Нұсқарлар әртүрлі бағытқа қарап тұр. Неге олай? Ендеше, балалар, бұл картадан сіздер жаңағы тік сызықтармен бөлінген бұл балалар литосфералық тақталары бір-бірінен ажырап бара жатқан. Яғни литосфералық тақтаның ажырау шекарасы. Ал енді ешқандай тік сызықсыз балалар тегіс болып тұрса литосфералық тақталардың бір-біріне қарай соқтығысу шекарасы, қосылу. Содан кейін тақтадан сіздер картадан көріп тұрсыздар дөңгелек-дөңгелек қара нүктелерді. Бұл не? Шартты белгіден қарайық. Ол шартты белгіде сейсмикалық аймақ деп берілген. Қараңыздар. Яғни балар, осы сейсмикалық аймақтар қай жерлерде көп? Қараңыздар, мұқият қараңыздар. Балар, сейсмикалық аймақтар ол литосфералық тақталардың бір-біріне соқтығысатын жерінде көп болып тұр, иә? Сонда бұл жерлер сейсмикалық белсенді жер сілкіну көп болатын аймақтар екен балар.
Ал сонымен қатар тағы балар, қараңыздар, сызық дөңгелек, оның үстінен тағы дөңгелекпен берілген шартты белгіні көріп тұрмыз. Бұл екі құрлықтық тақтаның бір-бірімен соқтығысу шекарасы. Мысалы, Еуразия тақтасы мен Үнді-Аустралия тақтасының соқтығысуынан Гималай тауы қалыптасқан. Балалар, біз бүгінгі сабағымыз өте күрделі. Себебі тектоника ғылымы, геология енді танысып жатырмыз. Біз осы білімді әрі қарай тағы жалғастырамыз. Келесі сабақта біз тектоникалық қозғалыстармен қатар осы литосфералық тақталардың әр қайсын сипаттаймыз. Сондықтан балар, осы тақырыптарды өте мұқият, үйде атласпен жұмыс істеп, мұқият оқып отырыңыздар. Сонымен біз бүгін сіздермен немен таныстық? Жердің тектоникалық құрылымын және литосфералық тақталардың орналасуын сипаттап, оларды картадан көрсетуді үйрендік. Біздің бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Аман, сау болыңыздар!